Ел жаңалықтары. Менің Қазақстаным пойызының керуені тарихи Түркістан жеріне табан тіреді. Халық саны 250 мыңнан асатын шаһардың инфраструктурасы дамыған, қаланың экономикасы да тұрақты. Делегаттар жергілікті басшылықпен бірге бас қосу өткізіп, пойыз мақсатын түсіндірді. Сондай-ақ білім министрлігінің өкілдері аталмыш өңірде болашақ бағдарламасы жөнінде арнайы семинар-тренинг өткізді. Халықаралық Қазақ-Түрік университетінде өткен шарада көптеген қызықты ақпараттар айтылды. Шағын шаһарда 63 орта, бір жоғарғы оқу орны жұмыс жасайды. Білім саласының өкілдерінің бір күндік жұмысы аудан жастарының арнайы дайындаған флешмобмен түйінделді. Сонымен қатар осы 24-ші мектепте жалпы